Сәлем баршаңызға. Сіздермен мен математика пәнінің мұғалімі Бекарысұлы Айбек. Мен сіздермен бүгінгі өшір болып тұрмын. Сәлем баршаңызға. Сіздермен мен математика пәнінің мұғалімі Бекарысұлы Айбек. Мен сіздермен бүгін пайыз есептерді шығару жолын көрсететін боламын. Яғни пайыз есептерді бүгін талдайтын боламыз. Жалпы пайыз дегенде, пайыз бізде қандай да бір шаманың 100-ден 1 бөлігі. Яғни бізде 1%, яғни ол 1 бөлінген 100 болып табылады. Ал 100% бізде толық шама, яғни ол 1-ге тең. Енді осы пайыз есептер бойынша есептерге көшсек. Бізде бірінші мысал, яғни 25%-ті 640 санының 45%-на тең болатын санды табыңыз. Яғни бізде 25, ол бізде 25 бөлінген 100, жаңағы біз айтқандай бір бөлігі 100-ге қатынасына тең дедік. Яғни осы x санның 25%, ол тең бізде 640 санның 45 бөлінген 100-не. Осы теңдеу шешу арқылы біз осы есеп шығара аламыз. Яғни x тең бізде 100 бен 100 қысқарып кетеді. 640 көбейтілген 45 бөлінген 25. X тең 25 мен 45 қысқартайық. 9-да 5. 5 пен 100 орқыт қысқартсаң, бізде 128 шығады. 128-ді 9-ға көбейткен кезде 1152 деген сан шығады. Яғни бізде бастапқы x бізде 1152-ге тең. Келесі мысал, a және b санының 45%, a саны b санының 45% құрайды. Егер b саны 75-ке артса, онда пайда болған сан a санынан 200%-ға артық болады. a және b сандарын табыңыз. Бұл есеп шығару үшін біз жүйе құрастыруымыз керек болады. Яғни бізде a саны b санының 75%. Ол дегеніміз бізде 0,75 көбейтілген b. Енді екінші бізде несі? Теңдеуі, яғни b санына қосамыз, арттырса десе, онда қосамыз 75-ті. Тең дейді ол бастапқы a санына 200%-ға артық. Онда 2a қосылады. Осы жүйені шешу арқылы біз a мен b-ны табамыз. Яғни біз a-ның орнына 0,75 көбейтілген b-ны қойсақ. b плюс 75 тең 3a. b плюс 75 бізде 0,75-ті 3-ке көбейткен кезде 2,25 шығатын болады. 2,25 b болады. Енді b-ны оң жаққа, 75 сол жаққа жіберетін болсақ, яғни минус 1,25 b тең минус 75-ке. b тең 75-те 1,25-ке бөлетін болсақ, 60 шығатын болады. Енді осыны біз бастапқы a-ның орнына қоятын болсақ, 0,75 бізде b 60-ға тең болды. 0,75 көбейтілген 60. a тең. Осы жерде 0,75 көбейтетін болсақ, бізде ол 75%-ті 45-ті құрайтын болады.
Келесі мысал, тауардың бағасы 20%-ға арттырылды, кейін соңғы бағасы 20%-ға төмендетіліп, тауар 1440 теңге тұратын болды. Тауардың бастапқы бағасын табыңыз. Бізде тауардың бастапқы бағасы X, ол X баға бізде 20%-ға артты, яғни 1 плюс 0,2. Бізде 20%, 20 бөлінген 100, 0,2. Екінші, тағы ол баға 20%-ға төмендетілді. Значит, 1 минус 0,2. Осы бізде 1440-қа тең. Осы теңдеуді шешу арқылы біз бастапқы бағаны табатын боламыз. X тең 1/2 көбейтілген X көбейтілген 1/2 көбейтілген 0,8 тең 1440-қа тең. X тең 1440 бөлінген 1/2 көбейтілген 0,8. Бізде осыдан 1500 деген жауап шығатын болады. Келесі мысалға көшетін болсақ, тіктөртбұрыштың барлық қабырғасы 10%-ге арттырылды. Тіктөртбұрыштың ауданы қанша пайызға өзгерді? Бізге бұл жерде тіктөртбұрыштың ауданы формуласы керек, яғни S тең A көбейтілген V. Енді бізге барлық қабырғалары 10%-ге арттырылды, яғни S тең A көбейтілген 1 плюс 0,1, яғни бастапқысы 100, оған 10% қосылды. Ал көбейтілген B, ол бізде оған да 10% арттырылды, яғни оған да қосамыз 0,1-ді. Енді S тең бізде 1,1 A көбейтілген 1,1 B. Енді 1,1-ді бір-біріне көбейтетін болсақ, яғни 11 мен 11-ді көбейткен 121 болады. 2 түрде алып тастаймыз, сол кезде 1,21 AB болады. Бізде бастапқысы AB болғандықтан, ал екінші шыққан мәні бізде 1,121 AB. Енді бізде қанша пайызға өзгерді дегендіктен, бізде шыққан санды бастапқы саннан азайтамыз. Яғни 1,21 AB минус AB. Сол кезде бізде мына алдында көрінбейтін 1 бар. Азайтылған кезде 0,21 AB. Бізде 0,21 дегеніміз 21 бөлінген 100. Ал 21 дегеніміз бізге пайызды беретін болады. Яғни жауабы 21%-ға өзгерді. Бүгінгі сіздерде осы пайыз есептерді көрсеттім. Осы теңдеулер арқылы және де берілгенді дұрыстап оқу арқылы пайыз есептерді оңай шешуге болады. Ең бастысы не берілді, соны бірінші жазып алып, одан кейін барып есеп шығарған дұрыс. Сіздерге пайдалы болған деген үміттемін. Көп рахмет.